Түркістан облысы орталығында бокстан жасөспірімдер біріншілігінің жалауы көтерілді. Шаршалаңда жасұландар жасындай жарқылдап бақ сынауда. Әр өңірден келген жалпы саны 337 спортшы өзара жұдырықтасып, кіл мықтыдан кім мықты екенін анықтамақ. Балуаншолақ спорт кешеніндегі байрақты бәйге туралы алдағы сюжетте. Жекпе-жекте қарсылас шыдатпауды мақсат еткен бұл жарыс талантты жас боксшылардың тұсауын кесіп үлкен аренаға жетелетіні анық. Рухани шаһардағы балуаншолақ спорт кешенінде бокстан жасөспірімдер арасындағы облыстық біріншілік ресми түрде ашылды. Байрақты бәсекеге өңіріміздің барлық аймағынан іріктелген 15 топ, яғни 337 спортшы қатысуда. Түркістан облысының дене шынықтыру және спорт басқармасының бөлім басшысы Арман Мырзабаев қатысушыларға сәттілік тіледі. Шаршалаңда шеберліктерін ортаға салған әрбір қатысушы бұл жарысқа тас түйін дайындықпен келіпті. Болашағы жарқын Диас Сайди Карим бокс додасында өзіндік тактикасын көрсетуде. Алдағы уақытта ол әлемдік аренаға шығып, көк байрақты көкке көтеріп, еліміздің мәртебесін биіктетуге атсалыспақ ниетте. Мен боксқа қатысқаныма 3 жыл болды. Осы жарысқа дайындалғаным өте мықты, жақсы болды. Ең басты мақсатым олимпиаданың чемпионы болу. Ол мақсатыма жету үшін өзім еңбек ету керек. Жарыстың бас төрешісі АИБ-ның халықаралық дәрежедегі төрешісі Дулат Оразбекұлы, бұл облыстық чемпионатта жас ұландардың шеберлігі артып, ірі додаларда жоғары дәрежеде жұдырықтасу үшін мол септігін тигізетінін, сонымен қатар әр өңірдің былғары қолғап шеберлері үлкен жауапкершілікпен дайындалып келгенін алға тартты. Бұл жарыстан кейін жеңімпаз болғандар аймақтық Қазақстан біріншілігіне орап Жамбыл облысына. Осы карантиннан кейінгі ірі жарыстың бірі, қазір жақсы дайындықта балдар. 337 қатысушы бар. Қазір балдардың бәрі жақсы дайындықпен, облыстың бәрі жақсы дайындықпен кеп тұр деп ойлаймын. Қазір Түркістанда бірінші өзіміздің Түркістанда жақсы бокс дамыған қазір. Өзіміздің Түркістанның балдары да қазір жақсы нәтиже көрсетті деген ойдамыз. Дайындығын көрдік, барысын көрдік. Айкер Негізбек, Ақжол Рахманқұл, Айға қоғамдық телеарнасы.